Шынайы махаббат. Ол күні үйге келгенімде жұбайым кешкі асты дайындап жатқан. Қолынан ұстап, бір маңызды нәрсе айтуым керек дедім. Қасыма отырды. Айтатындарым оның жүрегін ауыртатынын түсініп тұрдым. Бірақ қанша қиналсам да, айтуым керек дедім. Және менің оған айтқаным — ажырасайық деген сөз. Ол болса ашуланбады да, қарсы сөз де айтпады. Жай ғана себебін сұрады. Еш нәрсе айта алмағаныма ашуландым. Басқа біреуді жақсы көретінімді қалай айтатынымды білмедім. Сол күні басқа еш нәрсе сөйлеспедік. Ол болса түнімен жылап шықты. Бірге өткізген 10 жылдан кейін ажырасу қиын болатыны түсінікті. Оның алдында өзімді кінәлі сезінгенім үшін оған көлік, үй, компанияның 30% үлесін беретінімді рәсімдейтін келісім шарт дайындап қойдым. Бірақ ол оған бір қарады да, жыртып тастады. Бір-бірімізге бейтаныс болдық. Оның маған жұмсаған уақыт пен күш-жігеріне жаным ашыды. Бірақ жүрекке әмір жүрмейді. Қазір басқа кісіні жақсы көремін. Келесі күні кешкісін үйге кеш келдім. Әйелім үстел басында бір нәрселер жазып отыр екен. Еш нәрсе айтпай, бөлмеме барып ұйықтадым. Ертеңіне маған өз шарттарын ұсынды. Менен ешқандай материалдық зат қаламайтынын, тек ажырасатынымызды бір айға дейін ешкімге айтпай жасырын ұстауды сұрады. Осы уақыт ішінде жақсы отбасына ұқсап өмір сүруімізді сұрады. Бұған себеп — жалғыз ұлымыздың бір айдан кейін университетке түсетіндіктен, қабылдау емтихандары кезінде отбасы ішіндегі мәселелер оған кедергі болмасын деген ниет екен. Келістім. Екінші шарт та бар болатын. Үйленген күні есіктен үйге оны қолыма алып кіргенімізді есіне түсіріп, бір ай бойы оны қолыма алып, бөлмемізден есікке дейін апаруымды сұрады. Басында есінен ауысқан ба деп ойладым, бірақ өткен жылдардың құрметіне келістім. Сол күні сүйіктім Ребеккаға әйелімнің осы шарттары туралы айтып едім, күліп жіберді де: «Әйелің бір қияли екен». Ақыры әйеліммен ажырасатыныма сенімді болғандықтан, ол да келісті. Бірінші күні ешбір сезімім қалмаған әйелімді құшағыма алу қиын болды маған. Көтергенімде артымызда тұрған ұлымыз бізге қарап, қуанышын жасыра алмады. «Бір біріңізге деген сезімдеріңіз қандай күшті», — деп күлімдеп тұрды. Сөздері ішімді күйдірсе де, келіскеніміздей әйелімді үйдің есігіне дейін 10 метрдей қашықтықты 10 метрдей қашықтықты құшағымда апардым. Ол болса көздерін жұмып қойып, құлағыма: «Ұлымызға ажырасатынымызды айтушы болма», — деді. Мен де оған қарап: «Жарайды», — дедім. Оны есікке дейін апарып, үйден бірге шықтық. Ол автобус аялдамасына барып, жұмысына баратын автобусын күтті. Мен өз жұмысыма кеттім. Екінші күні бұл ойынымызды ойнау оңайырақ болды. Оған көптен бері назар аудармағанмен, оның бетіне түскен майда әжімдерді енді байқадым. Шаштарында ақ шаштар пайда болыпты. Өткен жылдардың іздерін көру мені қатты ойландырды. Төртінші күні оны құшағыма алғанымда бір сенімділік сезімі ұялады маған. Өмірінің 10 жылын сыйлаған әйелге деген керемет бір сезім. Бесінші күні ішімдегі сезімдер күшейе бастады. Ребеккаға бұл туралы айтпадым. Әйелімді күннен түнге көтеріп, есікке дейін апару екеумізді де бақытқа бөлей бастады. Бір күні оның не киім киетінін ойлап тұрғанын көрдім. Бұрынғы киімдерінің бәрі үлкен болғанын айтты. Расында да, соңғы күндері қатты арықтап кеткенін сонда байқадым. Ажырасатынымызды ойлап, соның уайымымен арықтағанын түсіндім. Еріксіз басынан сипадым. Осы кезде бізге келіп қалған ұлымыз: «Әке, анамды құшағымда тасуым керек», — деді. Әкесінің анасын бөлмелерінен есікке дейін тасуы өміріміздің бір дәстүрі болды. Әйелім ұлымды қасына шақырып, күлімсіреп құшақтады. Ол күні оны құшағыма алып тасығанымда тура үйленген жылдарымыздағыдай сезімдер кешті. Сезімдерім еріксіз өзгере бастады. Соңғы, яғни 30-шы күні оны есікке дейін апарғанымда одан барлық көрсеткен қиыншылықтарым үшін кешірім сұрадым және сол күні Ребеккаға барып, ажыраспайтынымды айттым. Отбасымыздың әлсірегені сезімдеріміздің жоқтығынан емес, бір-біріміздің қадірімізді ұмыта бастағанымыздан екенін түсіндім. Үйге қайта жетуге асықтым. Жолдан гүл сатып алып, араларына «Сенің, яғни сені өмірімнің соңына дейін құшағымда таситын боламын» деп жаздым. Үйге бара салып, бөлмемізге қарай жүгірдім. Әйелім төсекте жатыр екен. Қасына бардым да, әйелім демалмай жатырған, яғни Қасына бардым да, әйелім демалмай жатыр екен. Дәрігерлерді шақырдым. Дәрігерден әйелімнің біраздан обыр ауруымен ауырғанын және содан қайтыс болғанын естідім. Қатты өкіндім. Ребеккамен жүріп, әйелімнің соңғы айлар бойы обыр ауруымен арпалысқанын білмей де қалыппын. Ал ол менің қамымды ойлап өміріне санаулы күндер қалғанын білгені үшін ұлымыздың алдында мені анасын тастап кеткен жаман әке ретінде көрсетпеуге тырысыпты. Ең болмағанда ұлымыздың есінде мені жақсы әке, жақсы жұбай болып қалуымды қалапты. Сіздермен Ғибрат арнасы және мен, Мақсат. Құрметті көрермен, өмірдің әр сәтінде ғибрат жатыр және сол ғибратты бірге іздеп, бірге түйсінгіңіз келсе, онда біздің арнаға тіркеліңіз. Алла амандық берсін, келесі кездескенше.